Хозубаев университеті талапкерлерге есігін айқара ашты. Бүгін грант конкурсына құжат қабылдау басталды. Алтыншы корпуста таңғы 9-дан ұзын сонар кезек. Өңірдегі жоғары білім ордасын таңдап, арманға нық қадам жасағандардың бірі Жәдігер Рақымжан. Ол ұбытыда 102 ұпай жинапты. Жігерлі жас құжатын музыка пәні мұғалімі мамандығына тапсырды. Мажан Жұмабаевта оқыдым. Құжаттарымды данный момент тапсырдым. Енді тек қана заявление жазу керек болды грантқа. Алдағы уақытта түсем деген ойдамын. Музыка саласымен мен бала кезде айналысам, және де әндер жазамын, гитарада ойнай аламын, көп деген әндерім бар. Сол осы мамандық бойынша өзіме ыңғайлы және хоббиім болғандықтан осы мамандықты таңдадым. Биыл Қозыбаев университетіне мемлекеттен 1500 грант бөлініп отыр. Сондай-ақ педагогикалық квота да бар. Оның саны 250-ді құрайды. Ал өнер саласы мамандарын даярлауға облыстық әкімдік 7 грант қарастырған. Мұндағы мамандардың айтуынша талапкерлерге барынша қолайлы жағдай жасалуда. Алыс болып жатқан аудандарға өзіміз өкілдерімізді жібердік. Ол Шалақын ауданы Сергеевканың өзінде біздің адамымыз отыр, техникалық хатшысы отыр. Ол құжаттарды алып жатыр да. То есть оларға мына жаққа келуге қажеттері жоқ. Айтайын дегенім, ол Талшық, Ақжарский район. Сол ауданда тоже біздің өкіліміз отыр. Және Жамбыл ауданы Пресновка селосында аудан енді сол жерде де біздің адамымыз отыр. Сондықтан айтайын дегенім, енді бәр мүмкіндікті балаларға университет жасап жатырмыз. Қолайлы жағдай болғана емес. Қазір онлайн форматта да құжат тапсыруға болады. Ата-ана да болашақ студенте ат телетіп өзге қалаға бармайды. Биылдан бастап біз екі платформамен жұмыс істейміз. Біреу ЕГОВ бойынша, екінші ол адамдар өздері мында кеп НСТН сайтымен біз кіріп оларды тіркейміз. Сондықтан университеттің өзінде екі жағдай жасалынып тұр. Бізде кабинеттер бар. Еске сала кетейік, Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті мен Аризона университеті арасында қос дипломдық білім беру бағдарламасы жұмыс істейді. Бұл болашақ студенттер үшін зор мүмкіндік. Қос диплом бойынша бізде енді әрбір қос дипломға почти 100 грант беріп жатыр да, үш мамандық бойынша. Айтайын дегенім, олар қос диплом бойынша екі диплом алады. Біреуі ол біздің университетіміз дипломы, екінші ол Америка Аризона университетінің дипломын алады. 3,5 жыл олар бізде оқиды университетімізде. И бір семестр олар Аризонаға барады. Екі диплом алу үшін, бірақ бір дипломдық жұмысты қорғайды. Америкада оқығанда перелет, проживание, страховка, соның бәрі университеттің өзі төлейді. Қозыбаев университетіне грантқа түсу мүмкіндігі былтырғы жылмен салыстырғанда 50-70%-ға артқан екен. Құжат қабылдау рәсімі шілде айының 20-сына дейін жалғасады. Ал конкурстың нәтижесі тамыздың 5-і мен 10-ы аралығында белгілі болады. Аснури Абдулла, Азамат Баймұхан, МТРК.